Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Балқашта қатты дауыл 11 нысанның шатыры мен 4 ағашты тамырымен жұлып әкеткен. Қарағандыға бірер күннің ішінде жауынның 2 айлық нормасы түскен. Қарағандыдағы үйлердің жартысынан астамында жылу есептегіш құралдар жоқ. Балқашта қатты дауыл 11 нысанның шатыры мен 4 ағашты тамырымен жұлып әкеткен. Секундына 35 метр жылдамдықпен соққан дүлей дауылдың кесірінен қаладағы электр тарату желілері үзіліпті. Әйтеуір зардап шеккендер жоқ. Кеше болған қатты дауылдан қаладағы 4 көпқабатты тұрғын үйге шығын келген көрінеді. Қазіргі кезде арнайы құрылған комиссия табиғаттың тосын мінезіне келген шығынның мөлшерін есептеуде. Мамандар жүргізілген сараптамадан соң тез арада қираған шатырларды қалпына келтірмек. На данный момент имеется информация о 20... Қазіргі таңда дауылдың кесірінен зардап шеккен 22 факт тіркелген. Оның ішінде 2 оқиға зақым тиген қоршауларға байланысты. Бүгінде мамандардың көмегімен жарық мәселесі қалпына келтірілді. Ал ауа райын болжаушылар секундына 35 метр жылдамдықпен соққан дауыл бұл жақта сирек кездесетін айтты. Қалай болғанда да синоптиктер облыстағы күн райының бұзылуы әлі де байқалатынын мәлімдеді. Негізі Балқашта бұл жағдай өте сирек кездеседі. Ол жақтағы шағын аумақта қысымның қатты төмендегені байқалды. Дауылдың қатты соққаны соған байланысты деп ойлаймыз. Бұдан өзге ауа райының құбылмалы мінезінен балық аулау көпірінен құтқарушылар үш адамды көл жағасына шығарып алған. Өз бетінше жете алмаған тұрғындар дауылдың қатты болғанынан көлде үлкен толқын көтерілгенін айтады. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда бірер күннің ішінде жауынның 2 айлық нормасы түскен. Осы күндері ауа райының күрт құбылуы облыстың барлық өңірлерінде байқалды. Арты ақ жауынға ұласқан нөсер тұрғындарды да титықтатып жатыр. Кей жерлерде тіпті соққан желдің де арыны күшейді. Қазгидромет мамандары жылдағы жайдарлы жаздың жақын күндері көру мүмкін болмайды деп отыр. Қарағанды облысы төңірегінде бірнеше күн бойы жауын шашын толашы жауып жатыр. Қазгидромет мамандары да алдағы күндерге де көңіл көншітерлік болжам жасай алмаймыз дейді. Сейчас у нас, значит, қазіргі уақытта циклон әлі кетпеген, сондықтан соңғы күндері жауын шашын әрі қарай жалғасын табады. Бірақ кеше бүгінгідей емес, аз мөлшерде жауатын болады. Тағы да айтарым, жаңбырлы ауа райы тамыз айының бірінші жартысына дейін әмірін жүргізбек. Соғы күндердегі ауа райының күрт өзгеруіне байланысты шаһар тұрғындарының ойы екіге бөлінген. Бірі жауын шашынның көп жауғаны көшедегі шаңды басып, егіннің өсуіне көп үлесін қосатынын айтса, екінші жүріп тұруына, жазғы демалыстарын жақсы өткізулеріне кедергі келтіретінін тілге тиек етті. Жаздың ауа райы биыл өте қолайсыз болып тұр. Мына жаңбыр қай адамға әрине демалуына өте қиын. Мысалы, біз мұғалімдер жаз болса екі ағайда демал басқа жақтарда жұмысымызды бітірерін айда, мысалы, салқын болып тұр. Енді ауа райына не дейміз? Ауа райы өте жақсы. Енді жаз бойы жаңбыр болып тұр енді. Шөп шығады, егін шығады. Халыққа береке бұл. Қарағандыда осы 2-3 күн бұрын басталған жауын әлі толастар емес. Синоптиктер 1-2 күнде осы өңірге жауынның 2 айлық нормасы түскенін айтып отыр. Ауа температурасы да жылдағыдан төмен. Сондықтан арқа төсіндегілер нағыз жазды тамыздың ортасынан кейін ғана сезіне бастайды. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда күн райының қолайсыздығынан жолаушысы бар автобус жол жиегіне шығып кеткен. Қаланың шетінде болған жол апаты салдарынан бірнеше адам зардап шегіпті. Әзірге бұл жайлы нақты ақпаратты айтуға не автопарк өкілдері, не жол сақшылары асықпай отыр. Аймағымызда 2 күннің өзінде 2000-нан астам жол жүру ережесін бұзғандар анықталды. Соның ішінде 60 жүргізуші мас күйінде ұсталды. Бұл көңіл көншітпес сандар ағымдағы жылдың 25-27 шілде аралығында ел ауқымында ұйымдастырылып отырған мас жүргізуші қылмыскер республикалық шарада тіркелген. Аталмыш іс-шараның мақсаты жол қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз ету, өлімге апаратын апаттың алдын алу арқылы мас күйінде көлік тізгінін иеленген жүргізушілерді дер кезінде тоқтату болып табылады.
целях стабилизации аварийности. Эш-шара өткізу барысында 2111 жол жүру бұзғандар анықталды. Оның ішінде мас күйінде көлікті жүргізген 60 жүргізуші, 497 жылдамдықты асырғандар үшін қарсы бағытқа шығып жаяу жүргіншіге жол бермегендер саны 26. Қауіпсіздік белбеуін тақпағандар 342, ұялы телефонды пайдаланғандар саны 127. Әдетте дәл осында жауапсыздық жол көлік оқиғаларына себепкер болады. Сондықтан да бұл іс-шара Қарағанды облысының аумағында әлі де болса өз жалғасын табады. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Ауыл жастарына 500 000 теңге қаржылай көмек. Биыл Қарағанды облысы әкімінің кәсібін дөңгелетем деуші жастарға тағайындаған грантының көлемі осындай. Бірақ қаражаттан үміткерлер тапсырған 44 жобаның 12-сі комиссияның іріктеуінен өтпей қалды. Биылғы жылы байқауға қатысу үшін облыстың барлық аудандарынан 44 адам өтінім берген. Комиссия 12 бизнес жобаны қарау барысында құжаттың жеткіліксіз болуынан анықтаған. Гранттар көлемі 200 000 теңгеден 500 000 теңгеге дейінгі қаражатты құрап отыр. Биылғы облыс әкімі грантының ерекшелігі берілетін қаржы көлемі 2 есеге дейін артып отыр. Бұл деген жас кәсіпкерлердің ауыл шаруашылығындағы жұмыстарына үлкен мүмкіндік ашпақ. Келесі жылдары да басқа да жағдайлар қарастырылып жатыр. Жас кәсіпкерлер бұл қаражатты нан тоқаш бұйымдарының өндірісіне, өсімдік өсіру, омарташылықты дамытуға, құс фабрикасын кеңейтуге жұмсамақ, тағы біразы монша, дәмхана, шаштараз ашуға, құрылыс фирмаларын құрауға, автосервис қызметті дамытуға бағытталған байқаудан қатысушылар арнайы оқу тәжірибелерімен алмасып, қолдарына сертификат болуы тиіс екенін айтады мамандар. Байқаудың барысында қатысушылар екі сынақтан өтуі тиіс. Оның бірі арнайы бизнес жоспарын оқып, сертификат алу. Содан кейін талапқа сай барлық құжаттардың тізімі болу керек. Алдыңғы іріктеудің өзінде 12 адамның тапсырған өтініштері бірден өтпей қалды. Байқаудың қорытындысы 8-9 шілдеде белгілі болады. Қуантатына ата-аналарынан қалған мұраны әрі қарай балалары жалғастырып отырғаны дейді мамандар. Аймас Ағатай, Нұрсұлтан Исаев, Гаухар Абдрахманова, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Абай ауданына ақпараттық насихат тобы келді. Мақсаты елбасының Қазақстан 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ жолдауын түсіндіру. Бұл жолы саяси құжаттың маңыздылығына Шахтинск қаласындағы Восточная орталық байту фабрикасының жұмыскерлері қанық болды. Тақырыпта толығырақ Гүлназия Мирханқызы қатысты. Бүгінде кеншілер аймағында елбасының Қазақстан халқына жолдауын іске асыру шаралары шеңберінде 18 облыстық 119 қалалық ақпараттық насихат тобы жұмыс істейді. Олар облысқа қарасты әр ауданда болып, тұрғындарға саяси құжаттың маңыздылығын кең түрде түсіндіруді жолдау жарияланған сәттен ақ дәстүрге айналдырған. Құрамында қоғам қайраткерлері мен еңбек адамдары да бар. Соның бірі көпшілікке танымал журналист, белгілі тележүргізуші Әлия Кенжебай. СМИ, они должны консолидировать.
Мемлекет басшысының жолдауы стратегиялық құжат. Еліміздің 2050 жылға дейін даму жолын айқындайтын нақты тапсырмалардан тұратын бағдарлама. Еліміздің кез келген азаматы еңбегімен, жұмыстағы тәжірибесімен тәуелсіз елдің гүлденуіне өз үлесін қосуы керек. Егемен еліміздің тарихындағы 18-ші жолдауда жаңа белестерге қол созып келе жатқан қазақ елінің көздеген мақсаттары көрсетіледі. Сол тілекке абыроймен жетуде өңіріміздің атқарар рөлі ерекше. Биыл кемінде 1700 адамдар біздің облыста осындай кездесуде болды. Біз облыс әкімінің шақыруымен бізде Жүсіп Нұртөре болды. Жаңаға Ғабит Мүсіреп деген сондай белгілі қайраткерлер болды. Бәрі де осы келіп, біздің нау тұрғындарымызбен кездесіп, елбасының жолдауын насихаттап, түсіндіріп, осындай бізге көмек көрсетті. Восточный орталық байту фабрикасында 500-ден астам жұмыскер бар. Олар бүгінде кездесуден біраз ақпаратқа хабардар болды. Солардың бірі Гүлнәр Сәрсенбаева. Кадр бөлімінің маманы елбас жолдауындағы әрбір тапсырмасына өз үлестерін қосатынына сенімді. Бұл белгілі, белгілі журналист Кенжевай Алия қатысып, өзінің жақсы лекциясымен бүкіл қауымды бауырап алды. Және де осы кездесулерді ұйымдастырған Қарағанды облысының әкіміне және ішкі саясат басқармасына үлкен рахметімізді айтқымыз келеді. Кездесу соңында ақпараттық насихат тобы барлық қатысушыларды өз күш-жігерлерін елбасы берілген міндеттерді орындауға, жалпы ұлттық мақсат әлемдегі бәсекеге неғұрлым қабілетті 30 елдің қатарына ену үшін жұмсауға шақырды. Гүлназия Мирханқызы, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жайлықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Көптің табыс көзіне айналып отырған қаладағы сауда орындарының жағдайын жақсартуда өзекті мәселе. Бұл тұрғыда сауда орталықтары мен базарлар сөрелері мен дүңгіршектерін заман талабына сай ету мәселесі тағы бір пысықталды. Өйткені бұл мақсатта миллиардтаған самадағы инвестиция игеріліп жатыр екен. Облыс әкімдігіндегі кезекті жиында кәсіпкерлік басқармасы мамандары осы тұрғыда есеп берді. Облысымыз базарлар саны бойынша республикада 4-ші орында. Жалпы ауданы 317,5 мың шаршы метр құраған аумақта 11 мың сауда орны мен 66 базар қызметін жүзеге асыруда. Базарлар аумағында 49 павильон, 849 дүңгіршек, 1796 шатыр және контейнер, 21 ветеринарлық санитарлық сарапшылар зертханалар орналасқан. Сауда орындарының негізгі үлесі Қарағанды және Теміртау базарларына келеді. Қалалық жерде орналасқан бір базарға орташа алғанда 5465 шаршы метр, ал ауылдық жерде 1152 шаршы метр тиесілі. Сауда айналымы 46 миллиард теңгені құрап, 10 мыңнан астам адам табыс көзін табуда. Қалалық базарда сауда орнын саны орташа 193, ауылдық базарда 34 бірлікті құрады. Өткен жылы Алтын Арба сауда орнында 880 миллион теңге инвестиция тартылды. Орбита Арай орталықтарына 300 миллион теңгеге жуық қаржы жұмсалып, келесі жылы құрылысы аяқталмақ. Қарағандыдағы үйлердің жартысынан астамда жылу есептегіш құралы жоқ. Бүгінгі таңда облыс бойынша қабатты тұрғын үйдің 37%-ында жылу есептегіш құралдар орнатылған. Қалғаны жылыту маусымына дейін аяқталуы тиіс деп сендірді теплотранзит қызметкерлері. Жылу есептегішінің қала тұрғындарына берер тиімділігі жайлы тілші бейне материалында. Жыл басынан бері облысымызда 166 тұрғын үйде жылу есеп құралдары орнатылады. Оның 26-сы Қарағанды, 135-сі Балқаш, 5-сі Приозерскіде. Ал теплотранзит қызметкерлері келесі жылыту маусына дейін қалған жұмыстарды бітіреміз деп отыр. Біз жылу беруді тоқтатқаннан бері қарқынды жұмыс жүргізіп жатырмыз. Қаламыздың көп қабатты үйлерін жылыту маусымына дейін толыққанды аяқтауды жоспарлап отырмыз. Бір айдың өзінде 20%-дық жылу есептеуші құралғыларын орнатып үлгердік. Алдыда әлі 2,5 ай бар. Аталған есеп құралы қыстың жылы күндерінде үйдегі температурасын ретке келтіріп отырумен қатар тұрғындардың жылуға төлейтін ақшасын үнемдеуге мүмкіндік береді екен. Қаламыздағы жылу электр стансасы жылуды барлық көп қабатты үйлерге бірдей жібереді. Ал осы кезде ауа райына сай реттеуге мүмкіндігіміз туады. Біз үйге автоматтандырылған есеп құралын салу үшін ең алдымен жертөлеге толықтай жөндеу жұмыстарын өткізуіміз керек. Мұндай кезде барлық тұрғындардың келісімі бірдей бола бермейді.
Жылдың соңына дейін мемлекеттік бюджет энергиямен жабдықтайтын ұйымдар және өңірдегі меншік иелері есебінен 2829 көпқабатты тұрғын үйде 2355 жылу есепкіш құралдары орнатылады. Айман Сағатай, Олжас Қаббас, Қауқар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері арнайы дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.